Қыздар, бүгінгі килом 113 көрініп тұр ма, көрініп тұрған жоқ па білмеймін. Бүгін 113. Сәлем. Қалайсыңдар қыздар, жақсысыздар ма? Бүгін немді салмамды өлшеп жатыр. Бүгін 113. Спорт залға барып жүргеніме 2 күн болды. Жаным, спорт залға барып жүргеніме 2 күн болды. Спортқа қатысып жүрмін. Кардио плюс силовой 2 сағаттық уақытым кетеді күнде кешке. Аптасына 4 рет барам деп шештім. Тек 4 күн уақытым бос, кешке 7-тен кейін. Баланы қалдырып кететін адам болмайды да басқа күндері. Сонымен бірге болыңыздар, артқы процесін кері бастаймыз. Мына жермен көзіме номермен қойыңыздар, көзіме өткенде бассейнге барғам. Сол бассейнге барғанда, бассейннен келгеннен кейін уже көзім қызарып сөйтіп бастады да. Содан кейін үстеп жалғасып кетті. Мына жерге жара шықты, білмеймін, үнема аталады. Влажный герпес деп айтады ғой да мені. Теріскенді. Сол шығып кетті, сонымен жағаласып бәрі. Соны қазір фурацелимен шайып жүрмін. Көзімді жақсы кішкене не істеп келатыр, жазып келатыр. Заказым келу керек. Заказым келгесін көрсем не келедін, не келгенін. Заказ күту керек па негізінде осында. Баламды 1-2 күннен бері неге алып барғым көріп жүреді. Үйдің қасындағы бассейнге көрсетейінші деп. Соны бара алмай жүрмін. Не десеңіз, көзім қатты ауырып, соны берекетім кетіп қалды, апара алмай алдым. Енді бүгін кішкене жақсы болғасын. Қайта фурацелимен шайып кішкене жақсарды. Мынандай не антибиотик майздар жағып жақсарды. Соны апарып көрсету керекпін. Егер ұнаса, сонда жазыламыз. Ұнамаса, білмеймін не істейтінім. Сол ашық бассейнге, басқа бассейндерге алып барып қарайтын шығармын. Сол бүгін ешқандай петличкасы түсіретін. Мен балам пазыр түсірем дейтін. Bu da takıyor. Takımı. Taktım. Taktım. Kaşım. Ben de şov gerek. Tamam, kapatıyorum. Şarja koyacağım. Bu şarj dolana kadar senin puzzle'ını yap, tamam mı? Ben video çekiyorum kendi kendime. Sonra YouTube'a koyacağım. Kimin ki? Ha? Kimin? Nasıl kimin? Benim. Benim de. O dise puzzle'ını yap, hadi bakalım. Bunun şarjda olsun hayatım, tamam mı? Tamam, beni de anneciğim bebeğim. Tamam, sen bilmiyorsan, onu anlamıyorsan bana söyle, ben sana yaparım. Yanına su koyayım mı? Evet. Hadi bebeğim. Tablolar topla, sonra yanına giriyorum, sana yemek yapayım, dur bekle. Hadi. Şulak olmayadır. Benim de maslaki var. Maslakiyle pişiririz. Sosun. Hamur mu aldın? Aferin. Plastik gelince sen gibi atır. Plastik gelin gibi atır. Yumurta, Türk yumurta. Balam hepimize Türk yumurta pişirelim. Sosun. Bunda yoğurt falan. Avuç al. Ha? Sosun. Помидор. Жартысын тоyib. So'ng bir qo'shib nonni. Вроде ок. Дос естіліп тұр ма, қалай жақсы естіліп тұрған жоқ па, қалай жаман естіліп тұр ма, жақсы естіліп тұр ма. Осыншама
масло хи саламын. Қасыма тәліп салып отырайын. Хелва, қазір еме келдім, сонда хелва. Қазір мен ойнай тұр. Қалай ракурс қою керек, қай жерге қарау керек, соны түсінбей жатырмын да. Өйткені камерамен жүре тұр, бірақ экранмен жүре тұр да, экранда қалай тұрым, нормально тұрым ба, соны қарап қойып, аншаға қарап қоя беремін сіздерге қараудың орнына. Қалайсыздар, жақсыздар ма? Осылай өткенде бастағам спортты. Сол түсірем деп, сол қолым тимей жүріп. Бірақ спортшылға бір-екі рет алып барып көрсетемін сіздерге. Жұмыртқаны жеу керек, огурцы помидорын жеу керек. Балаға осы үйден помидор жейді. Бір қосақ нанмен, солай. Помидор. Қазір бәрі жақсарды ғой. Кішкене пайда болса ажырасып. Так. Өздерің қалайсыңдар, жағдайларыңыз қалай? Менің влогтарым ұнап жатыр ма, видеоларым ұнап жатыр ма дейсіңдер. Басқа не айтайын? Осылай мені қарап маған лайк басып отырыңдар. Көзім жағы шығып кетіп, жыныма тиіп жүр бар ғой. Өткенде бассейнде дейтін кәдімгідей көзім қызарып шықты. Сосын мен қасып салдым ба, білмеймін, жұққан шығар, білмеймін енді, может. Ол не ол білмеймін, глазной герпес па, әлде. Ана сөніп қалады қоңыл, сосын екен онда. Глазной герпес па, әлде конъюнктивит па, мен өзім дұрыс түсінген жоқпын. Бірақ не аталай. Күніне 3 рет фурацилмен шайып, сосын тетрациклиновый мазь бар ғой. Соны жағып жүріп, сол көмектесіп жатыр енді. Сол көмектесіп жатыр. Так, мен балам помидор жемейді. Ау жоны. Не дейсің? Ішіне кіріп кетпесін енді, ішіне кіріп кетпесін. Иә. Енді міне қара нан. Негізі мынандай батонның қара наннан гөрі мен қазір серый нан жақсы көремін да. Сұр нан болды, қатты төпішті. Анандай қап-қара бородинский емес, сондай қара қатты нан жақсы көретін едім. Мынау енді ондай болмағасын осындай алып кет тапап. Ол да сондай қатты қара нан жақсы көреді, бородинский тәтті даяр. Балам мен нан жеймін. Жұмыртқа жеймін. Масло хиді осылай қуырам. Кішкентай сал жеймін. Нені жейтін тамағымды неден қарап жүрмін. ChatGPT'ден. Қасық болды ма? Қасыққа түсіп тұр. Ау? Не ол, виноград па, детка ұқсайды? Қасық па? ChatGPT'ден сұрап жүрмін. ChatGPT'ге әрине маған меню құрастырып бер бір күнге десең, білмеймін бір күшті авокадо бірдеңелер толтырып сондайлар істеп береді. Сосын мен өзімнің жазамын. Мынандай тамақ жегім келіп тұр, бола ма маған есептеп берші деп. Сосын ол айтады, маған айтамын мысалы, таңертең мен мынандай жегім келіп тұр, кешке мынандай жегім келіп тұр деп. Ақыламашы. Ойбай, түйіп қалды ғой. Сосын ChatGPT'ге жазамын, мен мынандай жегім келіп тұр ертең деп.
сосын ол айтады маған общий калорийнысын шығарып береді. Мен примерно 1800-1900 калория жеу керекпін күніне ақтау үшін. Бірақ мен одан да төменірек не істеп жүрмін. Мен спортқа барып жүрмін. Қазір міне спортқа барып жүрмін. Спортта да 450-500 калория жағып келемін. Общий бәрін алғанда. Сонда мысалы мен 2000 калория жесем 500 максимум минимум 400 калорияны жығат етмейді, 1600 калория болады да күнделікті өміріме. Сол не ақтауға жетеді. Ақтауға жетеді. Ақтауға алады шме. Ақтауға мағұрды ашық алыш қасында. Қиян алыш. Қиян алады шме. Жетір. күнделікті калоражым, калорияға сол не 1800-1900, сол общиймен примерно жейін 2000, плюс спортқа барам, спортта бір 450-500 жақ келгенде менде сол 1550-1500 қалапты, жаңа 1600 дәрі кетсе сол ақтауға көмектеседі. Дефицит калория болу керек қой, жалпы адам не істеген кезде ақтағысы келсе. Бүгін менде день отдыха. Өйткені мен понедельник, вторник жасаймын, сосын среда демалам, четверг, пятница жасаймын. И суббота, воскресенье демалам. Суббота, воскресенье барам деп ойлаймын. Ол менің чат-GPT бар ғой, чат-GPT, да, сенуге болады да, мысалы. Неге мышцалардың демалуына уақыт керек дейді маған. Күнде болмайды. Сосын менің үлкен салмағым бар. Үлкен салмақ болған соң нелерге, буындарға, жүрекке әсер етеді. Сол үшін адам демалу керек деп айтты. А то сен тез шаршап қаласың, тез жаңағыдай мотивацияң кетіп, сонымен барғың келмей қалады. Егер тез шаршайтын болып қалсаң, қайта шаршайтын болсам деп сөйте келсін. Сосын жақсы деп аптасына 4 мезгіл. Осы күнделікті жейтін тамағым калориясы жаңағыдай. Жаңа айтып кеткендей. Жарым 1600 жейтінім. Бүгін мысалы тренировка жоқ. Сол тренировка жоқ болғасын соған сыйғызу керекпін. Аспетпеу керекпін. Тамақ жеп болғасын хелва берем. Ау. Немене хелва берем? Kaşık yok. Ой, pardon, özür dilerim ya. Özür dilerim. Al. Бәрі қоқты отыр, міндетті қамермей қойыңыздар енді, бәрі үйді солай шығар. Кестім, çok кестім. Бәрі су қойын, бұнда аз қойын, іш. Су бардағың нәрді? Бұдар. Сосын, не дейдім тағы. Чат-GPT жағдай сұраймын ғой, не деп. Менде осыны тамақ бар, не жеймін деп. Сосын ол жазады, мынау общий калориясын шығарып береді. Сосын общий калориясын шығарып бергеннен кейін енді өзім жейтін тамақ туралы болсын көп калория шығып кетеді ғой. Сосын жақсы онда нан жегің келіп тұрса жей ғой, нан жегің келіп тұрса жей ғой, бірақ көлемін азайт деп мына 1600-ге кіру керекпіз ғой, болмаса 2000-ға деген сияқты день тренировка болса, спортқа баратын күн болса 2000-ға сыйғызамыз да. Спорт болмайтын болса 1600-ге сыйғызу керекпіз, 1700-ге сыйғызу керекпіз сөйтіп ақтау үшін. Сол үшін бүгін айтқам, мен бүгін жұмыртқа жегім келіп тұр. Помидормен, нанмен деймін. Осында бір кусок нан, қара нан можно, помидор можно, бірақ күнделікті маған есте 3 жұмыртқа жасып береді таңертең. Сосын күнделік кешке мынандай курица, ет, белок толтыру керекпіз. Бір 100 грамм белок жинасақ күніне жарайды. Соны 3 жұмыртқа көп болып кетті, енді жасып береді. Енді тренировка күн 15 қой, бүгін көп болып кетті калориясы. Осы жақсы екі неге түсірек 2 жұмыртқа. Сосын кеше мен Наполеон торт алып келіп едім. Наполеон торт жегім келіп тұр, 1 штук дедім. Тоже можно калоражға сият дефициттері үшін деп, сосын Наполеонға шаймен Наполеон тортын ішіп аламын. Сосын кешке мен инсулин резистентность болғасын, мен 2 рет жемде тамақты. Жалпы да былай спорт болмаған күнде де өткене бер сонбай жүргенде 2 рет жемде тамақты. Осындай обедке 12-лерде жем, сағатқа обедке 12. Балам екеуміз осындай уақыттарда тұрамыз. Балам негізі мен ертерек тұрады, бірақ ол мені күтіп жүреді. Сосын кешке жейміз.
кешке сағат 6-7 әрі 8-дерде жейміз. Өйтіп айттым. Сосын кешке мен дейтін не жегім келіп тұр, паста в сливочном соусе с курицей, с грибами деп тоже можно деп айтты. Сосын сливкиді 10% алдым специально. Сосын макаронды кішкене қатайтып пісір деді, мен қатты езіп пісірме деп. Сонымен сол өзіміздің 1700-1600 бірдеме соған калорияға сыйғыздық. Әрине мен егер дейтін 3 мезгіл ішетін болсам, ол калориядан асып кетеді, мен 2 мезгіл ішетін болғасын сондай не пышный тамақта жейін деп жатырмын. Негізі правильный емес, правильный питание ғой жалпы тоже ода. Мысалы мынау правильный питание не істеп көрмеппін, мынау правильный питание, мысалы менің өзімнің тамағым. Сосын кешке енді макарон ғой, паста деген ол енді кешке кішкене ауыр углеводы, бірақ дефицитімізге кіріп тұрсақ ойнады да. Өзіміздің дефицит калориямызға кіріп тұрсақ, дефицит жасап тұрсақ, күнделікті болады да тоже. Мен чаще именно общаюсь, сосын қолымда не тамақ бар, сонымен андай барып сол үшін анан тамақ алып, анан тамақ не хочу, қолымда не бар, соны алып, сонымен пісірем. Осы кешке, кстати, қасына мысалға клетчаткаге мен өзім үйден білесіздер ғой, капуста ашытамын ғой, білесіңдер ғой. Квашеная капуста без сахара, без ничего, домашний. Тек капуста, морковь, тұз ішінде болды. Сосын ашығаннан кейін әбден 1-2 күнде ашиды, ашығаннан кейін кішкене не құйып жіберемін. Оливка масло болса, оливка масло, қазір енді оливка маслым жоқ, жемішке май құйамын кішкене, сосын тұзын қараймын, тұз нормально болса, тұз салмаймын, сосын жаңағы не бұрыш салам болды. Соны манағы қазір кешке пастамен бірге, қасына бірге жеймін. Енді паста 1 порция болады. Сонымен калорийнесінің ішіне кіру үшін. Вот, банас после енді біздің бірге осындай валяжный жүріп завтрак дайындадық. Қазір таңғы ашып атсам, тоже көрсетемін. Сол, пока, бірге болыңдар. Мен тамамды көр қарап кеттіңдер. Не? Так, қыздар, болдым, мен бітірдім. Зулдыратып бірге жинап жатып тез. Так, маған дейтін қазір не келді? Баламның заказ келді, бүгін заказ келді деп айтып едім ғой. Так, міне заказ келді, бұны бөлек қазір ашамыз. Бөлек видео салам, оны распаковка чек деп. Сосын қазір бассейнге кетеміз, мен бірге болыңыздар. Распаковка. Қалайсыздар достар, осының алдындағы видеода көргенде мен өзіме микрофон және влоговый камера алғам. Екеуінде компаниясы бір DJI, бұл DJI Osmo Nano деген өте кішкентай камера. Мына жерге оны микрофон қысатып жабыстырып қойсызда жүре бересіз, ешкім көрмейді. Менің кішкене далаға шыққанда влог түсіргенде телефонды ұстап жүруге ұялам, болмаса адамдар қарайды деген сияқты, немесе кейде звуктары дұрыс шықпай кетеді, дауысы да. Сосын кейде манағы сыймай қалады деген сияқты, несі памяті сыймай қалады деген сияқты сондай дүниелері болады. Сол үшін мен көптен влоговый камера алғым келіп жүрген еді. Енді сіздер білесіздер, біздер басқа отбасымызбен басқа елге көшіп жатыр, Египетке көшіп жатыр. Ол жердегі өмір салтын, өмір сүру салтын көрсету үшін, қалаларды көрсету үшін бір жағынан сол влоговый камера ешкім көрінбесін, мына жерде тұрған жақсы ғой деген оймен алдым. Өзіміздің Қазақстанда Каспий магазиннен алдым. Микрофон екеуін бір дүкеннен алдым. Отзывтарды оқып алдым. Кез келген бір дүкеннен алған жоқпын. Отзывтар өте жақсы. Дүкеннің оригинал дүниелер көрініп тұр бәрі де. Сол микрофон жөніндегі микрофонды осы қалай естіліп тұр, сапалы естіліп тұр ма? Оның алдында распаковка жасадым. Оны сол осының алдындағы видеоларына қарап кетіп, лайк басып кетсеңіздер де болады, құттықтап жасаңыздар да болады. Және осыны қазір сіздердің алдарыңызда ашамын бірге. Осы жерде ашайын, сосын жақындатып бәрін көрсетемін, ма? Так. Так, осы жерден ашамыз. Өте кішкентай камера. Качествосы да бәрі де, стабилизациясы бәрі жақсы. Именно влогқа арналған.
шығара алмаймын. Так, наконец-то шығардым. Не. Сосын тағы не бар ішінде? Инструкциялары ма? Сосын мына бір жерде тағы бірдеңе тұр, оны білмеймін екен. Андай ғой. Қазірге жақындатып бәрін көрсетемін. Жақындатып алайық. Мынандай біткен екі дүние шықты. Сосын аның ішінде не бар? Кабельдері. Мынандай кабелі бар, Type-C. Сосын мыналарды бәрін білмеймін. Қазір ашып бірден жақындатып көрсетемін. Түрлі дүниелер бар екен. Магнитиктер бар екен. Бірге қараймыз, алыстамаңыздар, жақыннан көрсетемін. Айтпақшы, камераның сақтау қоры 128 гигабайт. Мынау ашып жатырғаным жабыстырғыш, кез келген жерге жабысады. Липучка сияқты. Осыған камераны қосасыз да, тағып, ол 360 градуста қозғалады. Және де келесі бір бөлшегі бұл камераның өзі. Осындай кішкентай камерасы бар. Келесі бұл Vision Dock деп аталады. Экранның өзі. Экранға жаңағы көрсетілген кішкентай камера жалғанады. Алға және артқа өзіңіз түсіруге болады. Және де алдыңыз түсіруге болады. Мынандай кабелі бар, Type-C зарядтау үшін. Сосын мынандай шапкаға тағатын, бас киімге тағатын клипсы. Жақсылап бас киімге мақтап бекітуге болады. Мынау магниттік бау. Мойныңызға тағып аласыз да, камераны осылай мойныңызға тағып жүруге болады. Ешқандай көрінбейді. Және де мынау камераны қорғайтын қақпақ. Қалай ұнады ма распаковка? Мынандай камера болады ғой. Мен қазір бәрін ашып, қосып, өзіммен бірге қараймын. Тест жасап қараймын. Тестовый кадрларды қазір осының соңына жалға жіберемін. Қараңыздар, мен бірге болыңыздар. Соңына дейін видеоны қараңыздар. Жақсы ма? Качествосы қалай болатын? Мен камерамды қостым. Менің DJI Osmo Nano деген камерам. Жаңа көрсетіп кеткенде распаковканы қалай качествосы, қалай пока базовый стандартный настройкасымен тұр. Бізде мен жерде мәс болып жатыр. Жаңа ашқан жер. Қазір өзімді көрсетіп кетейін. Дауыстың бәрі қалай шығып тұр, жақсы шығып тұр ма? Так, ракурс қалай, качествосы қалай. Мен бүйтіп те түсіре бере аламын өзімді. Қазір көрсетейін. Өте қатынап тұр, качествосы бәрі қалай ойлайсыздар. Пока стандартный настройкамен тұр. Бәрін қарап, интернеттен қарап, настройкасын бәрін қарап аламын. Стабилизациясын білмеймін енді қалай екен. Бәрін неге компьютермен салған кезде видеосын бәрін качествосын, сапасын қараймын. Рахмет, мен бірге болғандарыңызға. 30 тастап кетіңіз, ұнап жатыр ма, қалай? Енді осы камерамен влог түсіреміз барлық жерлерде, жүрген жерлердің бәрінде. Қазір енді мен баламда бассейн алып бару керек, оны бөлек влог ретінде түсірем. Қазір мына зарядтау керек, мына жерде қызыл несі жанып тұр, лампочкасы. Сонымен өзімнің отзывым. Камера маған ұнады. Камера ұнады DJI Osmo Nano. Екі камерасы мынау Vision Dock па сөйтіп атылады. Мынау өзінің камерасы деп атылады үстіндегісі. Барлық темір заттарға жабыстыра беруге болады. Сосын кепкаға тағуға болады. Жаңағыдай магнит ретінде жерге тағуға болады, магнитіне жабыстырып. Сосын микрофонына Bluetooth жалғанады, несіне микрофонына. Сосын бақы ұстап қалай қолым ыңғай келмей жатыр. Көтті мына жерде бетіп ұстаған кезде камераны жауып қалатын сияқты. Бірақ өте құтақандай ыңғайлы. Сосын артындағы обзор жақсы алынады. Телефон қарағанда. Сосын өзіме беткенде де қолымды бұлай ұзартудың қажеті жоқ. Кішкентай бұндай азғантай алшақтық неде, ұзындықта, алыстықта түсіре беруге болады. Өзімді көріп тұрам деген сияқты. Бағаларын бәрін Каспий магазиннен қарауларыңызға болады.
Осындай распаковка болды енді. Ұнады ма ұнамады ма білмеймін, енді сіздерге сол осылай ашып мына жерден былай тартып алып шығарып аламыз. Сөйтіп өзіміз түсіреміз. Мына жерде менде экран тұр. Мына жерінде бір кішкентай бір окошко шығып кетіп тұр, оны пока түсінбей жатырмын. Қазір қарап дұрыстап түсініп алуға тырысамын. Сол, рахмет, сау болыңыздар, отзывтарыңызды тастаңыздар, маған подписываться етіңіздер. Каналымызда осылай видеоларымызды жалғастырамыз, бірге болыңыздар, бәрі алда қызық болады. Пока-пока.